Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Емшан компаниясының президенті Мейіржан Өндіргеновті қамауда ұстау мерзімі 30 желтоқсанға дейін ұзартылды. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. Естеріңізге сала кетейік, кәсіпкер 30 мамыр күні ұсталған болатын. 1 маусым күні нөмірі 2 қалалық сот Өндіргеновті тұтқындауға санкция берді. Оған қатысты бірнеше бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Облыста қант пен жанар жағармай бағасын өз беттерінше реттеген 8 субъектінің басшылары сотта жауап беретін болды. Табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетінің Ақтөбе облысы бойынша департаментінің мамандары жүргізген тексеру нәтижесінде өзге де қитұрқылықтың беті ашылды. Мәселен, сауда орындарының сөрелеріндегі тауар құны мен төлем кассасындағы бағалар арасында да айырмашылықтар анықталған. Өңірімізде қант бағасын негізсіз өсірген субъектілер анықталып, айыппұл салынбақ. Бәсекелестікті шектеу дерегі табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетінің Ақтөбе облысы бойынша департаменті мамандарының қыркүйек айында бастаған тексерулері нәтижесінде анықталған. Бөлшек саудамен айналысатын субъектілер ақпан, сәуір және мамыр маусым айлары аралығында бір-бірімен келісіп, қант бағасын өздері белгілеген. Қазір олардың ісі сотта қаралып жатыр. Қанттың бағасы түскен, бірақ бұл субъектілер өз бағасын түсірмей, бір қалпында ұстап тұрды. Соны біз бәсекелестік шектелді деп анықтадық. Осы субъектілерге 10 миллион теңге штраф салынады деп көзделіп отыр. Сондай ақ тексеру кезінде сауда нысандарының сөрелеріндегі тауар құны мен төлем кассасындағы бағалар екі түрлі екендігі анықталған. Бұл дерек бойынша сауда орындарына 3 миллион теңге айыппұл салынуы мүмкін. Сотқа жолданған істердің тағы бірі жанар жағармайға қатысты. Нарықтағы 6 субъект АИ-92, АИ-95 маркалы бензин бағаларын негізсіз көтерген. Алда сот шешімімен оларға 11 миллион теңге көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Бензин бойынша заң бұзушылықта белгіленді. Негізінде бұлар деген бағаны бір қалпына көтеріп 125 теңгеде ұстап тұрған, бірақ деген бағаны көтеру себебі болған жоқ. Соны біз бәсекелестік шектелді деп анықтап, материалды сотқа жіберіп отырмыз. Табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетінің Ақтөбе облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Сағындық Ерғалиев қантты қымбаттатқан 2 және бензин бағаларын көтерген 6 субъектіге салынған айыппұл айырмашылықтарын бәсекелестікті шектеу уақытымен түсіндірді. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жаңа жылдан бастап дәрігерлер, мұғалімдер мен мәдениет саласы қызметкерлерінің жалақысы өседі, бірақ әркімде әртүрлі. Еңбекақы енді маманның жұмыс өтілімен біліктілігіне қарай төленеді. Айлықты есептеудің жаңа жүйесін бүгін Ақтөбеліктерге денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің департамент директоры Гүлнар Әлімбекова таныстырды. Еңбекақы төлеудің қазіргі жүйесінде ұстаздар мен ақ халаттылардың жалақы қосымша ақы мен үстемелерінің белгілі бір стандарты жоқ. 3 жылдық еңбек өтілі бар жас мамандар 30 жыл жұмыс жасаған қызметкерлермен шамала шалақалады. Бұл дұрыс емес. Келесі жылдан бастап дәрігерлер, мұғалімдер, мемлекеттік мекемелер мен қазыналық кәсіпорындардың өзге де қызметкерлерінің еңбекақысы жаңа модель бойынша төленеді. Жалақы қызметкерлердің білім деңгейіне, біліктілігіне, еңбек өтіліне, сондай-ақ орындалатын жұмыстардың қиындығы мен жауапкершілік дәрежесіне байланысты болады. Еңбекақыны төлеудің жаңа моделі денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің жалақысын 28%-ға дейін, білім саласы мамандарының жалақысын 29%-ға дейін, ал мәдениет, спорт, әлеуметтік сала қызметкерлерінің ақысын 40%-ға дейін дифференциалды түрде көтеруге мүмкіндік береді. Жүйені үкімет қолдады, енді енгізу керек. Жалақы дифференциалды, яғни сараланған түрде өседі. Денсаулық сақтау саласында бір маманның еңбекақысы 7%-дан 28%-ға дейін, білім беру саласында 15%-дан 29%-ға дейін, өзге салаларда 28%-дан 40%-ға дейін артуы мүмкін. Бұған қоса артық жасалған жұмыс пен мереке, демалыс күндері еңбек еткендерге 1,5 есе ақы төленеді. Сондай-ақ қосымша атақ барларда қосымша құн алады. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің мамандары қазір аймақтарға шығып, мемлекеттік мекемелердің бухгалтерлеріне азаматтық қызметкерлердің еңбекақысын жаңа жүйе бойынша есептеуді үйретіп жатыр. 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап жалақы осы жүйемен төленеді. Гүлвира Сейтенова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.
Қала ішіндегі қоғамдық көліктердің бәрі келер жылы газбен жүреді. Бұл үнемдеудің бір тетігі. Соған орай қала шетіне арнайы газ станциясы салынады. Бұл туралы бүгін облыстық әкімдікте өткен жиын кезінде айтылды. Қазір жергілікті тасымалдаушылар газбен жүретін автобустар шығаратын ірі кәсіпорындармен байланыс орнатқан. Қала ішіндегі жолаушылар тасымалын автопарк және Ақтөбе қаласының жолаушылар автокөлігі кәсіпорны серіктестіктері жүзеге асырады. Олар соңғы жылдары автобустары жаңарту жұмыстарын тиімді жүргізіп келеді. Шағын сыйымдылықтағы көліктер ығыстырылып, адам нөпірі көп бағыттарға үлкен автобустары шығарылды. Бірақ бұл жұмыс әлі де аз. Мәселен, Ақтөбе қаласының жолаушылар көлігі кәсіпорнының басшылығы 2 жыл бұрын Қытайдан әкелінген автобустардың тозы жеткенін айтады. Ескі автобустың бәрі енді. Осын 20 жылдай уақыт осы қоғамдық көлікте істеп қойдым. Вот енді соның бәрін жаңарту керек, жаңа заман талабына сай қылу керек енді. Олан автобустардың бәрі ескерген қазір. Бір күн шықса, екі күн сынады. Мысалға, қазір қосалқы бөлшектердің жоқтығы, осының барлығы да бүгін бізді осыны жағдайға келтіріп жатыр қазір. Бүгінгі 50% қамтып отырдық біздер байған. 50-60% ғана қамтып отырдық бүгінгі тапсыратын. Мысалға, енді 10 автобус жүру керек болса, біз соның бүгінгі 5-6-ын шығарып отырдық. Жолаушы тасымалдаушылар жолақысын өсіру үшін әдетте бензин бағасын негізге алатын. Енді жанар жағармайдың орнын көгілдір отын басады. Қоғамдық көліктердің бәрі газбен жүре бастайды. Бұл 2016 жылдың жоспары. Кеше облыс әкімі барлық мемлекеттік мекемелерге тиесілі көліктердің газға ауыстырылатынын айтқан болатын. Тасымалдаушылар облыс әкімінің бұл бастамасын бірауыздан қолдап отыр. 90% бізді газбен жүреді, біздің еміз. Өйткені енді қазір өзіңіз білесіз, біздің облыс әкімі кеше айтты, өзінің есінде біз облыстағы техникалардың бәрін экологиялық таза газға көшіру жөнінде. Енді біз осы мақсатта жұмыс істедік қазір. И алдағы уақытта да ойлаймын, біздің өзіміз меморандум жасадық, Қазмұнайгаз өнімдерімен меморандум жасадық. Сол меморандумның аясында осы алдағы 16 жылы біздің паркіміздің артында жеріміз бар, сол жерге салынады, газозаправочный станция салынады сол жерге. Вот сол жерде біз өзіміздің жаңағы автобустарымыздың барлығында газбен аламыз. Дәл осы талаптарға сай келетін маз маркалы автобусын бүгін Белоруссиядан келген компания өкілі таныстырды. Жергілікті тасымалдаушыларға қоғамдық көлікті лизинг арқылы алу жолдары түсіндіріліп, жеңілдіктер жайы айтылды. Бір қиыны мемлекеттік үлесі бар тасымалдаушылар үшін әзірге бірде бір бағдарламада лизинг қарастырылмаған, сондықтан екінші деңгейлі банк пен автобус шығарушы компаниялардың өздері келісім жасауға көшті. Алтынай Сағындықов, Алексей Оразов, Тәулік. Хабарымыз жалғастырамыз. Биыл облыста бір ана өлімі тіркелді, ал тұрғындардың орташа өмір сүру деңгейі 72 жас. Білім саласының да жаңалығы көп. Жаңа жылдан бастап педагогтардың жалақысы өспек. Қала колледждері заманауи білім беру үлгісіне көшті. Бүгін аталмыш сала басшылары журналистермен кездесіп, соңғы 10 айда атқарылған жұмыстарын қорытындылады. Облыста трансплантология саласы дамып келеді. Жыл басынан бері 7 адамға бүйрек ауыстыру отасы жасалған. Ал 90 айында ақтөбелік дәрігерлер алғаш рет бауыр ауыстыру операциясын жасауды жоспарлап отыр. Жалпы өлім 6-да 7-ні көрсетіп отыр. Жалпы біздің көзделген индикатор 7 болатын болса, қазіргі күні 6-ға 7, біз артығымен орында отырмыз. Сонымен қатар ана өлімі биылғы көрсеткіш 10 айдың қорытындысы бойынша 5-1 100 мың тірі туылған босануға есептегенде биыл өкінішке орай бір ана өлімі тіркелді. Дәрі-дәрмектің 200 түріне тұрақты баға бекітілді. Тізім жергілікті дәріханаларда ілулі тұр. Атап айтсақ, ыстық түсіру, жөтелге қарсы, мақта, дәке, ине, жүрек қан тамыры ауруларына арналған таблеткалар. Тізімге кірген дәрілер тұрғындар арасында сұранысқа ие, ал шетелден әкелінетін препараттарға баға 6,8%-ға өсті. 200 дәрінің бағасының өсуі байқалмайды. Бірақ басқа позицияларда қазір біз анализ жасап жатырмыз. Талдау 6-8%-ға медициналық препараттарға бағаның өсуі байқалады. Ол негізінен біздің Қазақстанның аумағында мұндай препараттар шығарылмайды. Көбісі мына шетелден келетін препараттар, бәріңіз білесіздер, оның барлығы валютаға сатып алады.
Мектеппен балабақшаларда ақша жинау әлі тыйылмай тұр. Бұл мәселе білім басқармасының жіті назарында. Облыстың бас ұстазы Жанат Самұратованың айтуынша, бұған ата-аналар кінәлі. Білім беру ұйымдары тек қосымша қызмет түрлері үшін ғана ақша сұрауға құқылы. Мәселен, театр мен өзге де мәдени шаралар. Мына мектепте ақша жинауға негізінде тыйым салғанмын. Менің ойымша, мына аудандық білім бөлімі қаладағы, мына менің әріптестерім, оларда бөлім басшылары да осы жүйеге жауап беретін адамдар, оларда сонда тиісті бұйрықтарды алып, мектеп басшыларының қолына берілді. Дей тұрғанмен, өзіңіз айтқандай, кейбіргі біздің ата-аналар, ата-аналық комитеті өздерінен сұрағанда, біздер өз еркімізбен жинап отыр деген сияқты солай жауап береді. Бірақ оларды ешкім жаңағы міндетті түрде мінекі бүгін тапсырмасаң сені мектептен шығарады деген ондай әңгіме айтылмайды ғой. Сол себептен атана өзі шешу керек. Мектеп партасында отырып жүкті болып қалған қыздардың саны жетерлік. Бұған ата-ананың жауапсыздығы себеп дейді облыстың бас ұстазы. Биыл облыста аяғы ауыр 58 оқушы қыз тіркелген. Ал жасөспірімдер арасындағы суицидтің алдын алу үшін мектеп мұғалімдері класстан тыс сабақтар өткізуде. Өткен жылы барлығыңыз білесіздер, үш суицид қала бойынша болды, 11-ші кластың оқушылары бойынша, өздеріңіз естідіңіздер. Бірақ талдау жасағында анықталғаны ол балалардың көбінесе семьяның толық болмауына байланысты, семьядағы әкесі кетіп қалғанына байланысты, семьяның мысалға мүмкіндігі жаңа материалдық жағынан аз болғанына байланысты, әрине сол себептер соған әсер етеді. Білім саласының жетістіктерде жоқ емес. Облыста инклюзивті білім беру жүйесі дамып келеді. Жетім балалар саны да жыл санап азайып жатыр. Қазір Алға балалар үйінде 152 бала бар. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбелік атақты палуан Раиса Байлиева Ресейден кезекті алтынмен оралды. Бүгін чемпионды пойыздан туған туыс жанкүйерлері қарсы алды. Әмбебап күрестен әлем чемпионаты Калуга облысының Медынь қаласында қарашаның 15 мен 23 аралығында өткен. Раиса Байлиева 78 келі салмақта қарсылас шақ келтірмей, әмбебап күрестен екі дүркін әлем чемпионы деген атаққа ие болды. Көптеген орыстың, Украинаның, Белоруссияның дейтін спортшы қыздары қатты болды. Оның ішінде дейтін мен сол 78 деген салмаққа өзім күрестім. Жекпе-жектерімде дейтін Латвия, Украина, Өзбекстан ақтың финалдағы менің кездесуім Россияның қызы болды. Өзі дейтін екі дүркін әлем чемпионы болды. Сол Россияның қызымен қиында болды енді дейтін. Иншамал өзім самбыдан деген күресім деген ынтаммен өзімнің болевой приеммен өзім дейтін сол бірінші орында әлем чемпионды алдым. Жарысқа 38 мемлекеттен 500-ге жуық спортшы қатысты. Чемпионатта Ресей құрамасы бірінші, ал Қазақстан екінші жүлделі орын алды. Үздік үштікті Әзірбайжан мемлекетінің спортшылары тұйықтады. Қазақстан құрамасы 15 палуаннан жасақталған. Жалғыз алтын Раиса Байлиеваға тиесілі. Ел қоржынына ақтөбелік тағы екі палуан, бір күміс және бір қола медаль салған. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай, осы және өзгеде хабарымызды YouTube.com сайтындағы Рика ТВ арнасынан біле аласыздар. Амандықта көріскенше.